Ақтауда облыстық ауруханадан өрт шықты. Науқастар мен дәрігерді құтқару міндет. Маңғыстау облыстық өрт сөндіру қызметі дереу іске кірісті. Бесінші қабатта қызыл жалын өршіп, жүзге тарта адамның өміріне қатер төнді. Бұл жолғы өрт тактикалық жаттығуының тапсырмасы осындай. Шара қыс 2015 республикалық командалық штабтық жаттығу аясында өтіп жатыр. Оған өрт сөндірушілер мен медицина қызметкерлері, полиция, сондай-ақ ұлттық гвардия жауынгерлерінен барлығы 158 адам қатысып, 31 техника жұмылдырылған.